Құрметті телекөрермен, жақында ғана облысымызда жас құтқарушы байқауына іріктеу өткен болатын. Бұл байқаудың жалпы мақсаты қандай деңгейде өтті? Бұл туралы бүгінгі келген мейманымыз жалғастыратын болады. Бүгін бізге төтенше жағдайларды жою басқармасының инженері, азаматтық қорғау аға лейтенанты Амантай Айбек мырза келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз, Айбек мырза. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, бәрі. Өте керемет. Жалпы жас құтқарушы байқауының негізгі мақсаты қандай? Негізгі мақсаты саламатсыздар. Бұл жерде негізгі мақсаты бізде мектеп оқушылары арасында 14 жас пен 16 жас аралығы қыз балалар мен ұл балалар қатыстырылады, және де спортқа қабілеттілігі бар, және денсаулығы жарамды оқушылар ғана қатыстырылады. Негізгі байқау бізде қалай өтті? Қандай кезеңдерден тұрды? Кезеңдер бұл жерде Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігінің ұйымдастыруымен бұл жерде ереже бойынша министрліктің 9 түрі бар. Сайыстың бірінші психологиялық тестілеу, екінші визиткалық карточка, және де өрт эстафетасы, және де алғашқы көмек көрсету, және тағы да басқа табиғи техногендік ортада не көрсету, және тағы да басқа солар ұйымдастырылады. Өте жақсы. Біздің түсінігіміз бойынша бұл байқау жыл сайын ұйымдастырылады. Өткен жылы біздің еліміздің, яғни сыр елінің намысын қорғағандар барды ма? Айта кетсек, 2023 жылы 2024 жылдар аралығында елімізде төтенше жағдайлардың орын алуына байланысты жарыстарға шектеу қойылды. 2023 жылы айта кетсек, Шығыс Қазақстан облысында ірі орман өрті болуына байланысты шектеу қойылды. 2024 жылы су тасқынына байланысты шектеу қойылды. Енді осы жылы Құдай қаласа 2025 жылы облысымыздың жақсы деңгейде дайындықта барамыз. Енді республикалық байқау қай айда өтеді? Республикалық байқау бізде 30 маусым мен 4 шілде аралығында өтеді. Жарыс 4 күнге созылады. Өте жақсы. Енді облысымыздағы іріктеуге тоқталсақ, жалпы қанша команда қатысты, қанша ауданнан келді? Бізде облысымызда облыстық іріктеуде 4 команда қатыстырылды. Бұл жерде Қызылорда қаласы, Шиелі ауданы, Сырдария ауданы және Жалағаш аудандары қатыстырылды. Бұл іріктеуден жүлделі бірінші орын алған Жалағаш ауданы, Жалағаш жастар дейтін командасы республикалық слетқа жолдама алды. Өте жақсы. Енді осы жерден бір сұрақ. Жалпы бағана айттыңыз, 9 кезең бойынша бақ сынасты дедіңіз. Сол кезеңдер Ақмола облысында өтетін республикалық байқауда кездеседі ме? Дәл солай, барлығы сол бойынша кездеседі, ережелер бойынша. Министрліктің шығарылған ережесі бойынша. Республикалық байқауға өздеріңіз еріп барасыздар ма? Дәл солай, өзіміз еріп барамыз. Қасында жетекші болып, 2 бапкері болады, 6 оқушы қатысады. Ол жерде 2 қыз бала, 4 ұл балалар қатыстырылады жарыс сайысқа. Жақсы. Енді байқауда өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Қыз балдарға бұл ауыр болмай ма? Енді әр оқушылардың енді арасында өздеріне айтқанда спортқа қабілеттілігі бар, денсаулығы жарамды оқушылар қатыстырады. Бұл жерде енді қиын кезеңдер де болады, енді бірақ өте өздеріне ыңғайлы нелер болады, енді сайыстың түрлерінен болады. Өте жақсы. Енді біздің сұхбатымыз аяқталды. Жалпы бұл таңғы бағдарлама болғаннан кейін өзіңіздің біздің телекөрермендерімізге жылы лебізіңізді жолдасаңыз. Біз енді Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен біз жастарды спортқа баулу мақсатында және де шылым шегу және де алкогольдік ішімдіктерден және де төтенше жағдайлар кезінде сол бойынша біз алдын алу мақсатында ұйымдастырамыз жастарды. Айбек мырза, сізге де рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге, сіздердің жұмыстарыңызға тек сәттілік тілеймін. Олай болса, қымбатты телекөрермен, келесі кезекте кішкентай бүлдіршіндерімізге арналған мультфильмге кезек береміз.